Міне, үш ай болды. Ақшаны осы ноябрь, декабрь, январь, мінекей, үш ай мінекей. Ақшал алмай осындай. Ақшам қайда кетті деп, олардан талап еттім ақшамды бар. А мынаның қайда кетті барлығы. Сіз қарызсыз, сіз деген екі банікке түгел қарызсыз, ақшаңыз жоқ сіздің деп сөйледі. Қазір қиын, мына свет тұр, мінекей төленбей, үш ай болды, кетеміз деді. Бүгін қазір мына сіздер кетпей, олар да келуі мүмкін. А газды кесем деп кеше мына қолымдағы жүзігімді берді, газды төлеп келді келін. Масқара ғой мынау, енді сұмдық қой мынау. Енді мына суың бар, басқаң бар, не нәрсе бар, мен түсінбей қалдым мен. Армағайын, ұлттық арнада қарекет заң. Атам қазақ қарыз күліп кіріп жылап шығады деп ескертсе де, бүгінде банкке қарыз жоқ адам кемде кем. Көп адамдар несібеге емес, несиеге иек артатын болып алды. Бүгінгі кейіпкеріміз осы әдеттен опық жеп отыр. Гүлайым, жаңа біз сюжеттен көрген кісі сіздің анаңыз ба? Анам, иә. Анаңыз қанша жаста? 62 жаста ғой. Анаңыз қанша құрсақ көтеріп еді? 7. Қазір зейнетке шыққан ғой, біздің білуімізше. Зейнеткерлікке шыққанына қанша жыл болды? 2 жыл. Зейнеткерлікке шыққанына 2 жыл болды дедіңіз. Біздің жаңа сюжеттен байқасақ, бір зейнетақысын ала алмай жүрген секілді. Иә, ала алмай жүр сол банктер. Әр нәрсенің бастауы болады. Сол бастау кейде жақсылыққа алып барса, кейде тұйықтыққа тірейді. Жалпы не жағдай болды екен, қалай болды екен, білу үшін сюжетке назар аударайық. 2011 жылы бұл үйде бір мен бір құдайыма бір нәрсе бердім. Сол құдайға Сайраш деген әйел келді. Сөйтіп келді дағына айтты, ей, бақтылы, сен бүйтіп кедей болма, ешкімнен ақша сұрама, сен бай болып жүресің, төленбейтін кредит деген бар деді, бұл әйел айтты. Бір айтты, екі айтты, үш айтты, төрт айтты. А сосын ана қызымда келіп отыр, Гүләйім. Содан ол айтты, ай, мамаша көрей, төленбейтін деп қайта-қайта қоймады ғой. Әйтеуір бұл тегін жатқан нәрсе болса, алайық барайық деді. Күйеу балам, қызым, мен үшеуміз бардық. Бұлар бізді сол Алтын Ордадан күтіп алып барды. Сосын тұрып айтты, үндеме деді. Қазір біз өзіміз мына нәрсені былай жасаймыз, мына нәрсені былай жасаймыз, мынаны былай әкелеміз деді да. Сөйтіп Бақтылы Тілеулиева орынбасар қызы 56 жылы туылған, қарауында 70 адам бар деп мен сөйтіп жазып беріпті жаңағы. Сонан кейін өзінің күйеуін менің күйеуім қылып қойыпты. Оның табысы 120 мың депті, менің табысымды 90 мың депті. Сонымен сөйтіп мынандай қылып ұйымдастырып, сосын ішке кіргізді. Иә, енді деді, біз 750 мыңға деді, жеткізіп мен жерде товар таңдаймыз деді, товар. Жаңағы картасын берді, осының ішінде 200 мың теңге бар деді. Сонан кейін қала денектер шықты, телевизор шықты, бәрін көрсетті ана жерде. Сонан кейін мынандай бір балалар жүрді де тачкаға салып алды дағыны. Сол жерде бәрін жинастырды да алды, есіктен шығып кетті. Сөйтті дағыны, сосын енді кете беріңдер деді, енді деді, звандаса алмаң деді бұның айтқаны. Сонан кейін үйіңе адам барса, я мен білмеймін деп айт деді. Біздің білуімізше сол кезде анаңыздың қасында сіз де болған екенсіз. Иә, мен де болғам, иә. Яғни сіз де қатысыңыз бар. Иә. Екеуіңіз сол кезде бірге болып, несиені бірге рәсімдедіңіздер ме? Иә, бірге бардық. Сол жаңағы бізге алып береміз деген әйелдер, екі әйел болды. Солар өздері көрсетті, ана менеджер соған кіресіңдер соның алдына деп. Соған кірдік. Сосын бізге одобрение шықты. Бірінші мен кірдім, маған одобрение шықты. Сосын менен кейін мамам кірді, оған да одобрение шықты. Яғни рұқсат берді несие алуға. Иә. Шықты бізге одобрение, бірақ ол затты біз алған жоқпыз. Ол заттарды кім таңдады? Өздері таңдады сол екі әйел. Енді егер сіздер ол заттарды өздеріңіз таңдамасаңыздар, өздеріңіз алмасаңыздар, сіздер не алып шықтыңыздар? Қандай пайда келді сіздерге? Сол не ойладыңыздар? Бізге айтты, қазір сіздер күте тұрыңыздар деді. Біз сол жерде кішкене кафе бар екен, шағын, сол жерде күтіп отырыңыздар, біз қазір келеміз деді. Сол мамамыз екеміз, сол жанында жолдасым бар, күтіп отырдық. Олар біразға дейін отырдық күтіп, сосын келді екі әйел.
Келді де, мен қолыма 40 мың ұстатты. Мамамның қолына 120 мың берді. Мына сіздерге шыққаны деді. Бар шыққаны сол деп көрсет, айтты ма сонда? Сіздерге де, сосын жаңа пустой карточка берді. Мынаның ішіне маған айтты 100 мың түсет саған деді. Мамама жаңа айтты сізге 200 мың түсет деді. Маған сөйтіп берді карточканы. Содан кейін кеттік біз үйге. Сіз өзіңіз қазір қайда тұрасыз? Талғарда тұрамын. Отбасыңыз бар? Бар, отбасым. Балаларыңыз бар? Бес балам бар. Балаларыңыз қанша жаста? Үлкені 14 жаста, кішісі 1,5 жаста. Мына бір сөз бар. Бір айналдырғанды Құдай шыр айналдырады деген. Осы сіздердің бастарыңызға мына алаяқтар несие алып, алдап кеткеннен де бөлек. Тағы да бір отбасыларыңызда бір қайғылы жағдайлар болған секілді. Сюжет көріп алайық. А сөйтіп сол сотқа барып, сөйтіп жүріп, баласына қарай алмай қалып, баласын машинаға қағып кетті 6-шы дачада. Мамам келатыр деп жолға шыққан ғой ол да, соның алдынан шығам деп. Сол ана неден әрі өте бергенде қапталмен келатса, ана оның алдында мынандай машина келатса, соған нетпейін деп әрі қарай өтіп, сөйтіп оны қақты. Баламнан айырылып қалдым деп жылады ғой қасым мамаша деп. Оны шапағатты бәрі біледі ғой. Шапағат сіздің балаңыз ба еді? Иә, мен балам. Үлкені ма? Жоқ, кішісі болатын. Қанша жаста? 4,5 жаста болған. Оны сіз үйге тастап кеткен бе едіңіз сол кезде? Сот деп айтып жатыр. Қандай сотқа барып едіңіз? Сот болғанда осы банктің несі менің 10 мың жаңа многодетный пособиямды ұстады ғой, 1,5 жыл ұстады. Сол ұстап отырса да мені бұлар қоймай қойды сотқа шақырып. Сізді сотқа келіңіз, кемсеңіз, қолыңызға кісен сап алып келеміз деп. Көлік оқиғасы, көлік апаты қалай болды? Сол сотқа мен кеттім. Содан кейін жаңа үлкен баламды, 14 жастағы баламды ертіп екеуміз кеттік. Өзім аяғым ауыр болатын, 5,5 ай болған. Үйге жетсем, балам жаңа көшеген қараусыз қалды, көшеге шығып кеткен, машина қағып кетіпті баламды. Сонымен больницаға алып кетіп, скоримен. Сондай жағдай болды. Да, несиенің бәлекеті ғой. Біз осыған қатысты болғаны кейін айтпасақ тағы болмайтын болды. Енді мынау осыған қатысты болып тұр. Апамызды кім несие алуға көндірді? Неге бұлай жағдай болды? Толық білу үшін ортамызға апаны шақырып алайық. Апа, келіңіз. Жасыңыз қаншада, апа? 62-ден кеттім ғой. 58 жасыңызда? Жоқ, 58-де емес, 53-де көп баламмен шықтым. Көп баламмен шықтыңыз. 7 балаңыз болды ғой сіздің? Иә, 7. Бар ғой, 7 балаңыз. 7-ю де бар, бар. Қазір қай балаңыздың қолында тұрып жатырсыз? Қазір Қарасайдың қолында тұр. 80-ші жылғы ұлымның қолында тұр. Ортаншысы ма? Кенжесі ма? Кенжесі, иә. Үйдегі ағамыз қайда? Ол 2001 жылы 8 сентябрьде о дүниелік болды. Иман саламат болсын. Ол 53 жасында кеттім, мен 45 жаста одан қалдым. 45 жаста осыларды жеткіздім. Жаңағы сюжеттен көріп отырмыз. Мына немереңіз шапағатты қатты жақсы көресіз ғой деймін. Иә, жақсы көрем соны да. Мен бұның балалар, мен ешқайсын да жек көрмеймін. Ұлдікін де, қыздікін де бөлмеймін. Тәуба, Құдайға шүкірмін. Аллай, айналайын Құдайдан, жаратқан иемнен 30 немерем бар. Тәуба, тәуба дегенде енді жаңағының енді алаяқтардың ісі 7 жыл өткенде мынандай болып тұрған. Мен Алмалы Робытада мен 5 күн жаттым түрмеде. Айтты, жатасыз деді, товар обратно қайтады деді. Мынаны осы жағдайды жалпы несие алуға не итермеледі? Мені итермелегені ана қызым оқып жатқан. Сонан кейін маған бір ақша қажет болды. Сөйтіп анау берген Құдайыма келе қалды анаға атын. Ол кім болады сізге? Танисыз ба бұрын? Бір көршімізге бір қатын болып кетіп еді ғой ол. Сонан кейін күйеу түрмеге кеткенде сол көршімізге Сайраш деген әйел. Оның қызы мен менің қызым оқитын еді. Сосын қызы да айтты, иә деді, біз өстіп алып отырмыз деді. Біз де алдық деді, дүние де алдық, ақша да алдық. Осылай біз деген қазір мәшінеміз де бар, не істесек те барлығы бізге келіп тұр, біз осындай болып тұрмыз деді. А сөзін шынын айтайын. А сосын біз айттық, сол мына қыз айтты, мамаша барайық көрейік, тегін нәрсе дейді ғой, төленбейтін болса, как раз
менің де жағдайым бір жетісіп тұрған жоқ. Әй, барайық көрейік дедік, сонен кейін бардық Ұзынағашқа. Сосын айттық, әй, Сайраш, мына документтерді қарап, біздің документіміз қажет па, не керек оған дедік. Сөйтіп едік, цик керек деді. Сосын цикті мен бердім. Мынау қалай енді жарамды ма деп едім. Әй, мынада цифрдан, мынандай әріптен қате бар сенің неңде. Оны қайта жасатып, қайта түзет деді. Оны түзеттік қаскелеңдегі. Иә, сөйтіп оны түзедік те, оны қойдық. Жаңа сюжеттен көрдік қой. Алдап алып барды, қалай алғанын барлығын Гүлайым қызыңыз айтты. Жаңағы техниканы, бір техникаларды алып кетті, бірақ біз оны алған жоқпыз деп жатыр. Ақша беріпті. Енді сізді неге сотқа алып барды? Сол туралы айтыңызшы. Не үшін қамады сізді? Сотқа бару себеп, ана табар қайтқан жоқ, звондай берген. Кімге звондаған? Бұларға звондаған Тілеулиева Бақтылы орынбасарына жоқ, бізге неге звондайды? Неғып бізді онда істейді дейді, біз сізге ақша аудармаймыз деген ғой. Біздің түсінгеніміз қожайыны деп ана жерге жазып кеткен ғой. Аға, 90 мың зарплаты бар, и жаңағы неме қарауында 70 адам бар. Сосын сіздерге хабарласты. Аға. Неге бізді мазамыз алып жатыр? Сендер бізде жұмыс істемейсіңдер ғой. Мені. Сіздерге хабарласты. Аха. Ары қарай не болды? Ары қарай сонан кейін сентябрь кетті, октябрь кетті, ноябрь кетті, әлі қоймайды. Артынан кейін 90-ның 7-сі Алмалы Робададан келдім, мені деді. Қағазын көрсетті. Апа, болды енді деді. Қазір үйіңнің бәрін тексеріп шығам деді. Мына нәрселер сенің үйіңде бар ма, жоқ па деді. Сөйтіп, жоқ. А сіздер өздерің әрең отырып кесіздер ғой. Мал емеші не семьяда деді. Я дедім, мен айттым. Сонан кейін ендеше 7-сі келді, 11-і келді, 2 рет келді. 3-ші раз келмеймін апа деді. Енді келсем деді, қолыңа кісен салып алып кетемін мен сені деді. Сонан кейін ол аяғымда аяқ киім жоқ, жыртық. А мен мына аяғым тіктіріп алайын, ендеше соған жағдайға қарай тұр дедім мен оған айтқан. Сонан кейін жарайды деді, соны сөйтті де 19-ында келді де айтты, міне кісен деді, апа болды енді алдағаның жетеді енді деді. А сізге біз деді немене көніп келе берді, бізде біздің де басқа жұмысымыз жетеді деді. Сөйтті дағы кісенді салмай ақ қой деп кішкентай қызым жылады. Сонан кейін өзім барам дедім, отырдым машинесіне, келдік Алмалы Робадаға. Келгеннен кейін сол жерде айттым, мынау деді сіздің тергеушіңіз деді, осыған деді сіз тергелесіз деді. Сонан кейін деді, мына заттың бәрі артқа қайтқанша сіз мында жатасыз түрмеде деді. Сонан Робадада 5 күн жаттым. Сіз заттар алдыңыз ба? Алған жоқпын, зат алған жоқпын. 120 мың ғана алғаным болғаны. Сонымен қандай заттар алыныпты ол жерде? Екі қос холодильник берді, екі холодильник. Сонан кейінгі біреуі ана бір нәрсені айтайын, телевизор берді жаңағыдай, дәу-дәу телевизор. Оған қосымша сыйақылар шықты. Оның кейін ол шыққан сыйақыға ана бір мынандайдың атын емес, жаңағы мясорубка болма не деп ет турағыш. Аха, сосын мынандайдың атын емес, бүйтетін дейтін ана выжималка ма, сығып шығаратын сондай шықты. Сосын 3-4 телефон шықты. Ал мынау сұмдық қой, не деген нәрсе шықты, мұның бағасы қалай өзі деп өзім таңғалып отырдым. Сіз ана құжаттарға қол қойғанда соның барлығын алдым деп қол қойған сияқтысыз ғой. Соны енді оқыдыңыз ба, оқыған жоқсыз ба? Оқытқан жоқ, оны сол жерде өздері алып қалды. Жоқ, оқымай тұрып неге қол қойдыңыздар? Гүлайым, сіз оқыдыңыз ба? Болды, оқыған жоқ. Оқытқан жоқ бізді деген, алдардымызға қаратқан жоқ. Я табар не сөнінгей, ана көрдіңіздер ма? Телевизорлерді алып осы келісім шартты оқымаудан басталады барлық нәрсе. Біз қазір тағы да айта береміз ғой. Кез келген жерде мына келісім шартты оқуға біз ерінеміз. Ал бүкіл тағдырымыз сол келісім шартта жазылып тұрғандығын біз білсек те ескермейміз. Содан кейін барып банктерді біз кінәлаймыз. Негізі келісімшартты оқып, сол жердегі өзіңе керек нәрсенің бәрін талап ету біздің құқығымыз. Біз сол құқығымызды пайдаланбаймыз ғой. Алданып. Бұл жерде енді банк келісімшартты беріп отыр сізге. Сіз оқыған болып қол қойдыңыздар, бірақ оқыған жоқсыздар. Оны қолыма берген жоқ. Жоқ, оны қолына бір данасын берген жоқ па? Жоқ, ештеңке берген жоқ. Ол өздерінде қалды. Міне осы жерде қазір апаның айтқанын естіп отырсыздар. Жалпы сіздерде осы клиент келген кезде осы несиені рәсімдеу қалай жүргізіледі?
жаңағы арадағы алаяқтар болып кетпеу үшін қандай іс-шаралар жасайсыздар? Сол туралы айта кетіңізші. Апамыз айтады, келісімшарттың ешқандай данасын қолыма алған жоқпын дейді. Мүмкін берген жоқ, берген үйіне жоқ. Барып, шай ішіп отырып оқырым еді алса. Айтпа. Сол туралы айта кетіңізші. Жалпы рәсімделген кезде осылай алаяқтар ортада пайдаланып кетпеу үшін, алдап кетпеу үшін банкте де қандай шаралар атқарылады? Банк кез келген бөлімшесінде болсын, сауда орталықтарындағы менеджерлеріне болсын, кредит, тауарлы кредит болмаса қолма-қол кредит рәсімдеу үшін келген адамды қабылдап, оның құжаттарын қабылдап, оның жеке басының жаңа келіп отырған адамның өзі немесе басқа адам екенін салыстырып, тексеріп, құжаттарын тиісті базаға енгізу ол менеджердің міндеті. Енді жаңағы үшінші тарап дейтін мәселеге келетін болсақ, бұл жерде шешімді, кредит беру не бермеу туралы шешімді ол автоматтандырылған жүйе қабылдайды. Сондықтан бұл жерде үшінші тараптың қатысының болуы мүмкін емес. Үшінші тараптың қатысының болуы тек қана банк бөлімшесіне дейін мына кісілер сияқты кейбір аңқау адамдарды жетектеп алып келіп, мен мына банктің бөлімшесіндегі адамдармен келісіп қойдым, сізге кредит шығады деумен ғана шектеледі. Егер бұл және келісімшартқа қатысты мәселе, келісімшарттың үлгісі ол банктің сайтында толық жарияланған. Ол депозиттік болсын, ол кредиттік өнімдер болсын, кез келген өнімге қатысты. Егер банктен кредит алғысы келген адам сол сайтқа кіріп, түпнұсқаны оқып, танысып, сұрақтары болса банктің кол орталығына хабарласып, немесе менеджеріне қойып, толыққанды жауаптар алады. Қазақша, орысша. Мұнда халықтың көп бөлігі тура апаның жағдайында ғой. Банк бөлімшесіне келген жағдайда менеджерге кез келген сұрақты қойып, болашақтағы риск дейді ғой, қандай риск болады, пайыздарын есептетіп, толық мүмкіндігі бар клиенттердің. Енді осы жерде тоқташ, енді мен саған әңгіме айтайын енді. Тап осы бір жерде енді. Мен сауатсыз емес едім, біріншіден. Екіншіден. Қазір сұрақ қоясыз. Иә. Қазір барлығын айтамыз, асықпаңыз. Аха. Бұл жерде былай етейік. Банктың қызметкерлері алдамады ғой сізді. Сізді көршіңіз алдап алып барып отыр ғой. Мен соны сұрап жатырым. Осындайлар сіздерді де басқа адамдарды да алдап кетпеу үшін қандай сақтық шараларын жасайсыздар деп сол сұрақты сұрағым келіп отыр. Енді сақтық шаралары ол мысалы әдетте алаяқтар ол банк бөлімшесіне кіріп, мысалы клиенттің қасына отырып бірге кредит рәсімдемейді. Олардың жаңа айттым ғой, олар тіпті банктің қызметкерімен, банкпен мүлдем қатысы жоқ. Сіз жерде мынандай жағдай болып тұрған жоқ па? Сіздерде енді ол банктің бөлімшесі сауда орталығында орналасты ғой. Сол кездегі менеджерлеріңізбен бір сыбайлас болған жоқ па бұл кісіні алдаған кісіде? Жоқ, бұл кісінің жағдайында толық ішкі тексеру жүргізілген. Ол жерде менеджердің ешқандай кінәсінің жоғы, бәрі толық анықталған. Енді қараңыздар, мысалы кез келгеніңіз менеджер болып отырсыздар, иә? Банктен кредит алуға адам келді, апам секілді келді. Бірақ қасында жүрген алаяқтар бірден көзге түседі ғой. Бір адам несие алуға келген кезде қасына басқа адамды отырғызу, кіргізбеу, қабаттасып жүргізбеу деген нәрселерді бақылайтын мамандар бар ма? Міндетті түрде қасына басқа адам отырғызылмайды, кіргізілмейді. Тек қана клиенттің жеке бас деректері тексеріледі мұқият. Және ол алаяқтар әдетте ол банк бөлімшесіне кіріп, мынау кредитті алуға жетелеп келген адам қасында жүрмейді ғой. Олар көп жағдайда сыртта жүреді, басқа жақта, иә. Сондықтан оның және банк менеджерінің ол алдында енді клиенттер отырады, құжаттар қабылдап жатады. Ол енді сыртта басқа клиенттер жүр ма, алаяқтар жүр ма, жоқ па деп оның бәрін қарап отыру мүмкін емес. Бірақ қауіпсіздік қызметі бар, және бейне бақылау бар, және келген клиенттің қасында бөгде адамдардың болмауын менеджер міндетті түрде бақылайды, қадағалайды. Енді біздің апаның сөзіне тыңдаған кезде мына Гүлайым отыр, ол екеуі жүрді ма қасында? Ай, екеуі де ішіне кіріп табар таңдаттық. Жақсы, сіздің қасыңызда бірақ кредит рәсімдегенде ол екі кісі отырған жоқ қой? Екі кісі отырған жоқ. Сіз ана менеджерге келген кезде тек жалғыз өзіңіз келіп отырдыңыз, иә? Жалғыз өзімді отырғызды. Ол менеджерге де олар өздері кіргізді, біз ана менеджерге кіріңдер деп. Ана біріншіге барыңдар деп. Вот именно. Менеджерге де отырған кез келген адам бір жетектеп барып көрсете алуы мүмкін, ана менеджерге барасаң. Жақсы. Жақсы. Басқасына кірмеңдер деп. Жақсы. Апа, қазір барма деп. Қанша зейнетақы алып отырсыз?
Қазір мен алуым керек еді 70 мың декабрге дейін. Декабрден кейін алуым керек еді 74 мың 600 ба, сондай алуым керек еді. Жаңа жылдан кейін қосылды. Жаңа жылдан кейін қосылғаны деп. Мен декабрде 17 мың алдым болғаны. Мына жаңа қаңтарда мен 19 мың теңге алдым. Бұл қалай сонда дедім. Сосын айтты, выплатныйға бардым. Мынау ақшам неғып азайып кетті менің. Жарайды енді банк ұстасын. Мен Хоум банкте де бар еді. Хоум банкке... Қазір, апа. 620 мың төледім. Менің пенсиямды жұлып алды да 620-ға қанағат қылмай алып алды. Оның кейін мынау маған неден ноябрьде қосылды мынау. Мынау 17 мың теңге алып отырсыз қой қазір. Жоқ, алғаным жоқ. Декабрьде ғана алдым. Мына январьда 19 мың алдым. Болды. Оның кейін жоқ. Қанша уақыт алып отырдыңыз осы? Жоқ, бір-ақ рет алдым. Қанша уақыт алмадыңыз? Мен енді алмағаным мына немен жаңа ноябрь айында 42 мың алдым. Ноябрьге дейін 42 мың алып келдім. Оным қалған жартысын ана Хоум банк алып отыр. Хоум банкті жапса тағы үстемелеп алып отыр. Қазір келеміз. Аха. Бізде қазір ортамызда мынау банкке несиесін төлей алмаған кезде жалақыдан алатындығын оны білеміз. Бірақ мына зейнетақыдан, жәрдемақыдан ұстап қалу қаншалықты заңды? Бізде қазір ортамызда қаржылық қызмет және қаржылық сауаттылықты сапасын арттыру орталығының басқарушы директоры келіп отыр. Ләззат Үсенбекова. Осы туралы айта кетіңіз, қаншалықты заңды зейнетақыдан несиені баламалап ұстап қалу? Заң бойынша негізі шоттағы ақшадан және де жалақыдан түскен әр сомадан оған пенсиядан қосымша 50%-дан алып тұруға құқығы бар банктердің. Бұл барлық заңдарда бекітілген. Мына сіңіліміздің айтып кеткен жаңағы әлеуметтік төлемдер балаларға, олар босатылады бұл ұстаудан. Бірақ ол үшін өзіңіздің сол алып отқан банкке барып арнайы шот ашуыңыз керек. Басқа шоттан бөлек арнайы шот. Жоқ, мені ұстады ғой, бір жарым жыл ұстады 10 мың теңгемді. Қазір жайғастырдыңыз ба енді? Соны ана балам жаңағындай жағдайға даудамайсыз түскеннен кейін даудамайсыз араласып балам үшін. Сосын бірақ ол кезге дейін жаңағы жәрдемақында ұстап отырған ғой. Иә, ұстап отыр, мен алған жоқ. Жәрдемақыны ақыны ұстамайды, егер арнайы шот сондай арыз жазып қойса банкке. Енді өкінішке орай бұл сізде апамызда екінші кредит болып тұр, екінші несие. Иә. Екінші несие болғанда мысалы бірінші банктің жаңағы талабы түскен кезде шоттағы ақшадан 50% ұстаса, жаңағы талап орындалып біткеннен кейін, одан кейін басқа банктің талабы келсе, ол орындала бастайды. Сөйтіп біріншіден қалған ақшадан тағы 50% ұсталынады. Осы жағдайды жөндеу үшін дәл қазір осы 21 қаңтарда шықты заңға өзгерістер мен жаңағы толықтырулар. Соған байланысты 8 айдан кейін үшке енеді екен осы норма. Қыркүйек айында биылғы жылдың минималдық жаңағы күн көру сома қалады. Бұл кісінің айтып отқанына қарағанда 42 мың алдым, 17 мың, 19 мың алдым деген, банк негізі жаңағыдай соманы әлде де ұстамаған, қалдырып отқан бұл кісіге. Заңмен ол енді заңгерлермен сөйлескенде жаңағы құқығы бар банктің ұстауға, бірақ ұстамаса да болады деген сияқты. Банк енді жаңағы әлеуметтік жағдайын қарап қалдырып отқан бұл кісіге. Ал енді менің қосымша айтқым келіп отқаны, мысалы кредитті төлемейсің деп жаңағы кісілер бүкіл жаңағы тауарын бәрін алып кеткен кезде, менеджердің алдына келген кезде, апа, сіз сұрауыңыз керек еді, мынау кредитті төленбейтін кредит, тегін кредит деген рас па деп. Сәл болса да жаңағыдай өз жағдайды ойлап, енді жаңағы жауапкершілікпен қарау керек еді деп айтқым келеді. Енді миымызға келмеген ғой, ақылсыздың жаны азапта деп ата бабамыз бекер айтпаған ғой. Дұрыс айтасыз. Yes. Бұл жерде қазір сіз олардан бұрын банкке қатты өкпелі секілдісіз. Иә. Yes. Банк алдап кеткен секілді болып тұр ғой бұл жерде. Yes. Сізді. Енді біз жек көріп қалдық сөздің шынын айтқанда. Бірақ мына жерде бір нәрсені ашық айту керек, апа. Иә. Yes. Сіздің негізі алдаушылар олар жаңағы көршілеріңіз. Өзіңіз тайтын адамдар. Ол адамдар міне банктен өкіл келіп отыр. Бұл
банкті де алдап кеткен олар. Олар тек сізді ғана алдаушы емес, банкті де алдаушы. Сіз қалай қиналып жүрсеңіз, банктегілерде сондай шығын келді, банктегілерде солай мәселе жоқ. Бұл жерде біз банкті кінәлей алмаймыз. Неге? Себебі мен кінә қойып отырған жоқпын ғой енді. Өзімізге де обал жоқ, нең жетпейді, ай көршіден сұрасақ та сол ақшаны беретін еді ғой. Біз енді қазір сіздің мәселеңіз бойынша сізге көмектескіміз келіп, осыны қалай енді алдандыңыз? Жақсы, үлкен кісісіз. Енді ол бір алданбайтын адам болмайды, сүрінбейтін тұяқ болмайды. Бір қателік кеткен шығар енді. Апа, сіздің мәселеңізді біз оңтайлы жолмен шешу үшін біраз қарекеттер жасадық. Қандай қарекеттер жасадық, сюжеттен көріп алайық, назар салыңыздар. Қазір ұлттық банкке келіп, Бақтылапайдың атынан қарызының кешірілуі туралы өтініш жазып шықтық. Енді өтініш нәтиже береді деген сенімдеміз. Сіздің несиеңізді жаңағы кешіру туралы өтініш жаздық. Өзіңіз бардыңыз, жаздыңыз. Енді біз ойлаймыз, осы жағдайдың барлығын ескере отырып, бір дұрыс шешім шығарып беретін шығар деп ойлаймыз. Үміттіміз енді, Ербол мырза, сіздерде енді апаның жағдайында ұқсас жағдайлар бар ғой. Алаяқтар алдап кетеді, келісімшартты оқымайды, тағысын тағы басқа жағдайлар кездесіп жатады. Жалпы мына несие алған кезде, сіздер тараптарыңыздан енді кішкентайда бір көрдіңіз ғой. Адамдар өзіміз оқымасақ, оқуға ерінсек, немесе тағысын алданып қалсақ, бірінші орында біз банкті кінәлаймыз. Сондықтан несиені дұрыс рәсімдеу үшін қандай қарекеттерді жасаса дұрыс болады? Сол туралы толықтырып айта кетіңізші. Өкінішке қарай енді адам факторы болған жерде мынандай жағдайлар кездеседі, алаяқтық фактілері. Жаңа айтып кеткендей, бұндай алаяқтық фактілерінің әсерінен ол банкте көп жағдайда жәбірленуші. Өйткені оның атынасын келіп жатады, қаржылай шығынға ұшырап жатады. Бұл жерде енді банк жамен айтып кеттім, өз тарапынан қандай әрекеттер істейтінін. Мысалы, біз осыдан 2 жыл бұрын халықтың қаржылық сауаттылығын арттыру мақсатында қаржы мәдениет деген бағдарламаны іске қостық. Қазір ұлттық банк тарапынан, жекелеген банктердің тарапынан осы халықтың қаржылық сауаттылығын арттыру бағытында жұмыстар жасалып жатыр. Мен осы көрермендерге айтқым келетіні, сіздер осындай банктердің өнімдерін пайдалану алдында міндетті түрде сондай ақпараттарды алып, оқып таныссаңыздар екен. Өйткені енді менің көршім айтты, болмаса тағы бір туысқаным айтты, банкке барсаң тегін кредит береді деп еріп жүре берудің нәтижесі қандай болып отқанын көріп отырсыздар. Бұндай жағдайлар өкінішке қарай кездеседі. Енді жаңа сіздің сұрағыңызға жауап берсем, кредит болмаса басқа банктік өнімдерді пайдалану кезінде міндетті түрде сол өнім туралы алдымен үйде отырып танысып алсаңыздар. Мысалы, жаңа келісімшартты оқымаудың өзінің салдары, мысалы, апамыз жаңа келісімшартты болмаса, сіз Гүлайым жаңа келісімшартты оқысаңыз, барлық мәселені түсінетін едіңіздер. Тегін кредит деген жоқ. Ербол мырза, осы жерде келісімшарт туралы айтып жатырсыз. Мәселен, келісімшартты келіп оқып отыр. Бұл жерде келіспейтін тармақтары бар. Оны алып тастауға немесе басқалай өзгертуге жалпы біздің азаматтардың құқығы бар ма? Әрине, бұл міндетті түрде сол жерде бәріне қол қойып беру керек деген нәрсені білдірмейді. Клиент өзінің келіспеген тұсын айтуға құқығы бар. Ол кредитті рәсімдеуден бас тартуға құқығы бар. Басқа заңгерлермен кеңес алуға құқығы бар. Сондықтан бірақ ол келісімшарттың барлығы ол мысалы банктің заңгерлерімен бекітілген, ол бір мезетте тек қана менеджердің алдында отырып бірден клиент мен мына тармақты өзгертемін деп өзгерте салу мүмкін емес. Өйткені ол қадағалаушы органдар бар, оны бекітетін, банктің ішкі заңгерлік қызметі бар, оны қадағалап қарап бекітетін. Сондықтан ал жалпы клиент өзінің келісімшартқа байланысты мысалы шағымын, пікірін айтуға құқығы бар. Өзіңіз көрдіңіз, апамыз бар, өтініш жазды. Апаның өтінішін қанағаттандыруға қандай мүмкіндік бар деп ойлайсыз? Ол туралы мен ешқандай пікір айта алмаймын, өйткені ол жерде арыз шағым
өтініш ұлттық банкке жазылған, ұлттық банк шешім қабылдайды. Ал жалпы біз енді бұл апамыздың оқиғасын барлығын таныспыз ғой, осыған дейін зерттеу жүргізілді. Иә, мүмкін басшыларыңыз өз тараптарыңыздан сол сумманы азайту ма, үстіндегі үстемақысын алып тастау секілді ма, қандай да бір жәрдем бола ма? Бұл даулы мәселе, несиелік келісім шартының аясында оны тек қана сот шешім қабылдау керек. Өйткені банктың кез келген адамның кредит алған бұндай мәселеге тап болса, мен алаяқ дәлелденбеген, әлі дәлелденген жоқ бұл кісінікі, сот жүзінде болмаса басқа құқықтық жағдайлармен. Сондықтан банк бір жақты шешім қабылдай алмайды. Ербол мырза, бір нәрсені айта кетейік. Бұл іс бойынша 2012 жылы тергеу болған, сот болған, сот бойынша бірнеше адам осы іске қатысты. Кінәлі деп табылып, соттың шешімімен жазаға тартылған, бас бостандықтарынан айырылған. Айырылған. Сол бойынша, осы іс бойынша соттан баспасөз қатысынан ақпарат алып едік, соны көріп алайық. Согласно рассмотренному Алмалинским районным судом 2012 жылғы сәуір айында қаралған қылмыстық іс бойынша Алмалы аудандық сотының шешіміне сәйкес Бақтылы Тілеулиева жәбірленуші ретінде танылмаған. Тілеулиева Бақтылы не числится в качестве потерпевшей. Осы жерде заңгерлер де отыр, бірақ мен тағы да Ербол, сіз келгеннен кейін мына апаның жағдайын көрдіңіз. Бұл кісіні шын мәнінде алдап кеткен, ол бойынша сот шешімі шыққан, олар бас бостандығынан айырылған, жазаларын өтеген. Енді апаның жағдайы бойынша айта кетіңіз, кішкене түсініксіздеу болып тұрды. Енді шын мәнінде сіздерді көріп отырсыздар, ол сіздерден алған несиенің пайдасын, рахатын бұл кісілер көрмеген, басқа алаяқтар көрген. Олар кінәлі деп танылып, соттың шешімімен жазаға тартылған. Енді осы жерде апаның заңды бір құқығы, апаның құқықтық жағдайы қалай болады? Оны шешудің жолдары қалай? Сол туралы айта кетсеңіз. Тергеу барысында осы мәселе бойынша анықталған жа апамыздың өзі айтып отыр ғой, мені 5 күнге қамап қойды деп. Бұл кісіні қамауға себеп несиені жаңағы алаяқтармен бірге бұл кісі сөз байласып, осы несиені әдейі рәсімдеген деген шешім, тергеуші сондай шешімге келген. Сол үшін бұл кісіні қамаған. Және сол алаяқтармен бірге болғаны үшін бұл кісі жәбірленуші деп танылмаған, ісі сотқа жолданбаған. Яғни қазір кезде мысалы банктың бұл кісіне несиені қайтару туралы талап қойып отырған себебінің өзі де сол. Бұл кісі сот шешімі шықпаған, жаңа тергеу кезінде анықталғаны бұл кісі жәбірленуші болмаған. Вот мәселе бұл кісі сол жаңа ғана алаяқтардың айтуынша тергеу барысында мысалы оған деген кезде анықталғаны. Бұл кісі ол кісілерге өз аяғымен барған, маған осындай қаражат керек деген. Сонан кейін бұл кісілермен олар бәрі отырып ақылдасқан, бөлімшеге барғанда не айту керек, қандай құжаттар ұсыну керек, бәрін алдына сөз байласқан. Сол бойынша жаңа кредитті, тауарлық кредитті рәсімдеп алған. Ал тергеу кезінде бұл мәселенің бәрі анықталған. Сондықтан қазіргенде кезде апамыздың статусы ол жаңағы несиелік келісім шарт бойынша өзінің кредитін міндетін орындамай отырған адам саналып отыр. Сол қалпында қалып отыр. Сол қалпында қалып отыр. Заңгерлер келіп отыр. Апамызды жәбірленуші деп танымау қаншалықты заңдылық? Бұл кісінің жаңағы банктен кредит алу уақытысында қаралып отырсаң, шынымен де ол апаның алданғаны көрініп отыр. Бұл жерде мен ешқандай келісімшартпен таныстырған жоқ дейді, ешқандай түсіндіру болған жоқ біріншіден, екіншіден келісімшарттың копиясын менің қолыма берген жоқ дейді. А бұған кім кінәлі? Банктің де бұл жерде ақаулықтар бар, ол жоқ емес менеджердің, менің өзім түсінігім бойынша да. Ол видео, фото барлық айғақтары бар банктың қолында. Бұл кісі келісімшартты алғаннан кейін барып сыртқа шыққан кезде жаңа өзімен бірге еріп келген, алаяқтардың қолына өзі берген. Яғни бұл кісі менеджер, бұл кісіні қызмет көрсету барысында келісімшартқа толық қол қойғызған, өзінің міндеттерін, құқықтарын толық түсіндірген, келісімшартты қолына берген. Яғни бұл жерде жаңа менеджердің тарапынан ешқандай кемшіліктер жоқ. Солай ма, сіз алып ана көршілерге бердіңіз ба қағазды? Жоқ, о, видео жоқ, фотосы жоқ, бар дейді ғой. Біздің қолымызға ұстатқан жоқ, мына қызым бар ғой жанымда, куа мінекей. Жақсы, заңгерді тыңдайық. Сіздің енді анық қанықа жеткенге дейін сіздер тергеу, ол тергеу барысында тергеді олар. Дұрыс, сіздің ол жерде ешқандай күнәңіз жоқ екенін біліп, сізді жіберді үйіңізге. Мені босатты. Ал сол кезде сіз арыздануыңыз керек еді, осылай алдандым деп. Сіз жіберді деп үйге қайтып кеткенсіз. Сол кезде сіз өзіңізді қайтадан тағы шақырды ғой. Жәбірленуші деп тану
туралы өтініш жазғаныңызда, соны талап еткеніңізде, сол істе сіз жәбірленуші болып тіркелетін едіңіз. Жазылды ана жерге. Жақсы апа, былай етейік. Сол кезде білмедіңіз, қателік жібердіңіз, бірақ жаңадан ашылған мән-жайлар бойынша соттың шешімі шығып қойса да белгілі бір іс-әрекеттер жасауға бола ма? Апаны сол іске жәбірленуші ретінде, қазір енді 6 жыл, 7 жыл уақыт өтіп кетті, қайтадан жәбірленуші деп тануға заң бойынша негіз бар ма? Бұл жерде қазір апаның қолында жаңа айтып отыр, мен ешқандай да шешімді де үкімді де алған жоқпын деп отыр. Сіз сол мен қазір сіз осы бағдарламадан кейін келсейік, қай сотта сот болды, қай уақытта, соны мен алайын сізден үкіміңізді. Соттың шешімін біз көрдік. Ол жерде бірақ апамыз туралы ештеңе жазылмаған. Ол соттың шешімі Планета электроника сауда дүкенінің арызымен іс қозғалған. Менің сұрағым, апаны, ол соттың шешімі бар, сіздің қолыңызға береміз. Енді бізде қазір апамыз өзінің зейнетақысын аламай отыр. Толығымен аламай отыр. Бірақ ол істе де негіз жәбірленуші болған. Бұның барлығын бүлдірген банк те емес, апа да емес, алаяқтар болып отыр. Олар сол үшін сотталды. Бірақ апамыздың осы жерде зейнетақысын толық қазір алуына көмектесе аласыз ба? Қазіргі уақытта сіз енді сол шешімді, үкімді алайық. Сонымен тағы да арызданайық. Болмаса сотқа беріп, азаматтық сотқа беріңіз. Қайтадан сол мәселені қарастыруға болады. Ары қарай мен сізге көмектесейін. Адвокат көмектесем деді. Көмектеседі. Тағы да заңгеріміз Нұржан Мақсатов келіп отыр. Нұржан, сіз не айтасыз? Қандай да шартты, қандай да келісімді алып қарамасаңыздар, міндетті түрде сақтандыру бар. Сақтандыру пункті де шарттың бір пунктісінде тарабында сақтандыру деп жазылған. Қандай ақша алмасын, тауар алмасын сақтандыру болады. Сол сақтандыру бойынша, мысалы, апамыз белгілі бір уақыттар төлей алмаған жағдайда сақтандыруға бұл кісі жаңағы міндетті бір пайызын төлейді. Міндетті жаңағы өзінің борышын өтейді сол банктің алдында, міндеттерін өтейді. Сол бойынша банк міндетті жаңағы сақтандыру міндетті түрде қандай да бір сомасын банкке қайтарып беруге міндетті болды. Ал қылмыстық жағынан заңгер ретінде айтатын болсам, мысалға бұл кісі айтып отыр, күйеуі бар деп, дұрыс па апа, жаңа сіз айтқан бойынша күйеуі бар деп айтқан. Күйеуін жазып қойған, соны тексермеген, мысалға қандай да бір фирмада жұмыс істейді деген, мысалға зейнетақы қорынан тексерілуі жүруі керек, ол кісілерге хабарласу керек міндетті түрде. Барлық көп адамдар мысалға банкқа несие алуға барған шығар, сонда кезде бәрін оны қадағалап тексеру керек қой. Қалай қарамаған сонда? Біздің негізгі мақсатымыз, алаяқтар өте сауатты бұл жерде жұмыс жасаған. Бұл іс бойынша соттың шешімі шығып, кінәлі адамдар жазасын алған. Бізде бұл жердегі кінәлі адамдарды жазаға тарту емес. Бұл жерде біздің негізгі мақсатымыз апамыздың зейнетақысын қалай да қолына 100% тигізу, беру, соның жолдарын қарастыру. Енді сізде апа, осы бір ғана несиеңіз бар ма? Тағы несиеңіз бар ма? Менің қауым банкте бар еді. Мен декабрьде қауым банкте жапқан едім. Оны да біреуден 70 мың қарыз алып. Ал сөйтсем, жапсам бұл декабрьде де ұстап отыр, январда да ұстап отыр. Бірақ жаптым мен оны, жапсам да үстінен ақша алып отыр. Сонан кейін картамның номерін соны Нұрсадиковаға жібердім. Бұл 21600 қайтарды маған. Жарайды енді 34 мыңды түгел қайтарған жоқ. Ал соны жібердік дейді. Бардым мыналарға, айттым, ей, неше ақша түсті сендерге деп едім, бұлар санын айтып берді. А сонда бұларға да жартып ақша салмапты. Сонда менің қалған ақшам қайда? 10800 жіберді. Сіздің қалған ақшаңызды іздедік. Иә. Қалған ақшаңызды түгендеу үшін қаншама қарекеттер жасады. Аха. Енді сол хоум кредитте сіз төлеп қойдым дедіңіз. Аха, біз хоум кредитке хабарластық. Ол қалған ақшаңызды не үшін ұстап отыр, бәрін анықтадық. Сюжет көріп алайық. 2018 жылдың 8 маусымында менің өндірісіме Алматы қалалық медиа аудандық сотының 28 сәуір 2018 жылы берілген Тілеулиева Бақтылы орынбасарынан банк хоум кредит акционерлік қоғамының пайдасына 156593 теңге өндіру туралы атқару парағы келіп түсті. Ал 2018 жылдың 18 желтоқсанында борышкер банк хоум кредиттен бізге осы атқару ісін қысқарту туралы өтініш келіп түсті. Себебі бұл кісінің қарызы толық жабылды деп көрсетілген. Яғни бұл кісі арасында өзі жаңағы қаражат тауып қарызын төлеген болу керек. Сондықтан да жаңағы атқару ісін қысқарту туралы қаулы шығардым.
және 21 желтоқсан 2018 жылы Алматы облыстық ведомствоаралық есептеу орталығына Тілеулиева Бақтылы орынбасарынан зейнетақысынан ұстауды тоқтату туралы хат жолдаған болатынмын. Бұл хаттың көшірмелері бізде бәрі жаңағы істе тіркелінген. Бұл хат почтамен кеткен себептіктен уақытысында жетпеген болу керек. 2019 жылы қаңтар айында тағы да ұсталымдар болып, зейнетақысынан менің есепшотыма келіп түскен. Ол туралы Бақтылы апай өзі бізге хабарлап телефонмен айтты. Сол себептен бұл артық ақшаны 16 қаңтар 2019 жылы мен Тілеулиева Бақтылы апайдың өзінің есепшотына қайтарып бердім. Бүгін біздің ортамызда жеке сот орындаушысы келіп отыр. Бексейіт Сапарұлы, не айтасыз? Бұндай жағдайларда жалпы сот орындаушылары зейнетақыдан ұстауға қақысы бар ма? Ұстаған жағдайда қандай мөлшерде ұстауы заңды? Жеке сот орындаушы өзінің орындауына келіп түскен атқару құжатының шегінде бірінші кезекте борышкердің мүліктік және қаржылық жағдайын айқындайды. Ол сот атқарушылық іс жүргізу және сот орындаушылардың мәртебесі туралы заңның 55-ші бабында көрсетілген. Яғни бірінші кезекте борышкердің қаржылық жағдайы анықталады. Егер борышкердің қосымша қандай да бір табыс көзі не болмаса жұмыс істейтіні анықталған жағдайда сол мекемеге сұраулар жіберіледі. Ол жүзінде де болуы мүмкін, не болмаса қол жетімді электрондық жаңа өзіміздің жеке сот орындаушылардың арнайы базасы бар, яғни борышкердің қай мекемеде жұмыс жасайтынын, не болмаса қандай да әлеуметтік төлемдерді, мемлекеттік төлемдерді алатындығын мүмкіндік бар. Анықталған жағдайда қай мекемеден, қандай негізде, мүмкін ол жаңағы базалық зейнетақы төлемдерін алатын болуы мүмкін, не болмаса белгілі бір деңгейдегі бірінші, екінші, үшінші топтағы мүгедектік бойынша жәрдемақылар алатындығы, оның барлығы қолжетімді мәлімет. Сот орындаушыға атқару өндірісінің шегінде. Егер анықталған жағдайда жеке сот орындаушы атқарушылық іс жүргізу және сот орындаушылардың мәртебесі туралы заңының 95-ші бабы негізінде борышкердің айлығынан не болмаса жаңағы зейнетақы төлемдері, сонымен бірге зейнетақы төлеу жайлы заңның 23-ші бабында көрсетілген, яғни атқару өндірісі шегінде зейнетақыдан ұстауға жол беріледі. Жоғарғы шекті деңгей 50%-ға дейін. Бірақ ұсталған кезде егер борышкердің меншігінде жаңа иелігінде ең төменгі жаңа күнкөріс деңгейінің қаражаты қалу керек. Яғни сот орындаушы заңда көрсетілген ең жоғарғы шекті 50%-ға жібереді. Жақсы. Сот орындаушының әрекетінде мен енді құжатты көрмеген екен нақты бір нәрсе деп қояйын, бірақ қандай да бір заң бұзушылықты байқап отырған жоқпын. Жақсы. Апа, көрдіңіз? Жаңа хоум кредиттен алған кредитіңіз толық жабылған, ол банкте сіздің қарызыңыз жоқ. Сот орындаушысы жаңа ұсталып қалған 21 мың теңгені оны қайтадан сіздің шотыңызға жіберді. Енді осы жерде енді мына көріп тұрсыз ғой, хоум банкте сіздің ешқандай кредитіңіз жоқ, сізден ешқандай зейнетақыңыздан қаражат ұстамайды. Осында қонақ болып экономист Мақсат Халық мырза келіп отыр. Мына елдің жалпы қаржылық сауаттылығын арттыру үшін қандай іс-шаралар жасаған дұрыс болады? Сол туралы айта кетсеңіз. Пайыздық ставканың өз екіге бөлінеді. Атаулы пайыздық мөлшерлеме және тиімді пайыздық мөлшерлеме. Атаулы деген ол бүкіл баннерлерде, жарнамаларда жариялайтын, біз осындай жақсы пайызбен несие береміз деп төмен пайызды көрсетеді. Ал шын мәнінде тиімді пайыздық мөлшерлеме деген бар, оны халық білмейді, сұрау керек екен. Тиімді пайыздық мөлшерлемені айтыңыз, ол қанша деп, ол әлдеқайда көп. Оны қысқартылған әріптермен жазып қояды, жарнамаларда тұрады. Жылдық тиімді пайыздық мөлшерлеме дегенді бірінші әріптермен қояды да, 27%-ден басталады деп тұрады да. Ал шын мәнінде несие бізде 16%-мен беріледі деп айтуы мүмкін. Сондықтан да осындай жағдайлар бар, оны біз білуіміз керек. Оны білуіміз үшін бізде қаржылық сауаттылық болу керек. Бұл жерде мемлекеттен арнайы қаржылық сауаттылық арттыруға байланысты ұлттық бағдарлама керек деп есептеймін. Ол Малайзияның үлгісінде, Үндістанның үлгісінде, ол мемлекеттер жасап қойған әлемдік тәжірибе бар. Демек бізде де сондай нәрсені жасауымыз керек деп ойлаймын. Қай банктің тиімді пайыздық мөлшерлемес төмен болса, сол банкпен келісімшарт жасауға тырысып көріңіз. Бірақ банктерде мысалға мынандай жағдайларда орын алған заңды түрде келісім шартпен танысу деген өте маңызды. Өте маңызды келісім шартты оқып шығу. Себебі келісім шартта банктер мысалға
комиссиялар қою мүмкін. Ауыл комиссиялар заңсыз болып табылуы мүмкін. Қазіргі таңда ондай жағдайларда жүзеге асып жатыр. 2012 жылға дейін заңды болып келген комиссияны 2012 жылдан кейін Ұлттық банк заңсыз деп табады. Қарызға қызмет көрсеткен үшін комиссия деп ай-май алып тұратын. Бірақ та банктер адамдардан оны алуды жалғастыра берген. Ондай фактілер бар. Және де кейінірек халық оны біліп, көлік алған, тағы сол сияқты алып қойған, бірақ та оны білгеннен кейін заңсыз екендігін өтініш жазып, қазір сот арқылы қаражаттарын арнай үстінен кеткен комиссиясын 400 мыңнан 800 мыңға дейін қайтарып алып жатқан жағдайлар бар. Сондықтан да бұндай фактілер бар. Ең бастысы келісімшартта бәрі жазылады. Көпсі көрсетіледі. Көп адам айтуы мүмкін, ол көрінбейтін пайыздар, ол алдап кетеді. Жоқ, келісімшартты танысу керек. Мысалға мынандай бір бөлім болады. Егер жылда инфляция деңгейі 10%-ден асса, банк сізбен келісімшартты қайта қарастырады, немесе қайта қаржыландыруға жібере салады деген сияқты. Ондай болса, жаңағы инфляция деген сөз 10% болатын кім кепілдік береді мысалға? Ешкім кепілдік бере алмайды. 2015 жылы мысалға 13.6% болды. Ал ондай бөлім тармақшасы бар жаңағы азаматтардың қарыздары қайта қаржыландыруға жіберілді. Және де пайыздар өсіп кетті, көп адамдар таң қалады. Неге мен пайызым өсіп кетті, қайдан деген сияқты. Ол осы келісімшартты дұрыс оқымағып, жаңағыдай бөлімдерге мән бермегеннен шығады. Сондықтан да бұл жерде өте маңызды дүниені біз бір нәрсені түсініп отырмыз. Бізге ең бастысы қазіргі таңда қаржылық сауаттылықты арттыру арнайы бағдарламасы керек. Және сол бойынша нақты атқарылатын жұмыстар жүзеге асырылу керек деп есептеймін. Рахмет. Бұл жерде мәселені өздеріңіз көріп отырсыздар, иә? Неге байланысты? Ол банк кінәлі ма? Жоқ, алаяқтар кінәлі ма? Апамыз кінәлі ма? Және оның шешімін бұндай бағдарламалар болмаса, бұндай оқиғаларда мүлдем қатысы жоқ, апамыздың жағдайына қатысы жоқ, жекелеген үшінші тараптағы адамдар шешпеу керек бұны. Нақты заң жүзінде шешу керек. Өйткені апамызбен және банктің арасында болып отырған жағдай ол заңды тұлға мен жеке тұлғаның арасындағы несиелік келісімшартқа байланысты туындаған дау. Оны жаңа міне ағамыз көмектесемін деп отыр, заңгер. Бұл кісіге рахмет. Осы мәселені заң жүзінде құқықтық тұрғыдан анықтап нүктесін қою керек деп ойлаймын. Заңгер ағам сізге көмектесем деп отыр. Қазір кезде осы заңгер ағамыздың көмегімен құқық қорғау органдарына, полицияға болмаса сотқа шағымданып, өзіңізді қазір жәбірленуші ретінде дәлелдеуіңіз керек. Иә. Yeah. Сондай жағдайда ғана банк соттың шешіміне сүйене отырып, шешім қабылдайтын болады. Апамыздың бұзылған құқықтары болса, қалпына келтіруге көмек бересіз ба? Әрине, көмектесуге болады. Жақсы. Толық. Жақсы. Сіз қандай ой түйіп отырсыз? Қаржылық сауаттылық деңгейін арттыру бағдарлама жоқ емес Қазақстанда. Мен қателеспесем, қазір 4-ші бағдарлама жұмыс жасап отыр. Сонда да жаңағы әр азамат біздің несие және де басқа қаржылық операция жасаған кезде қол қойған кезде жауапкершілікпен қарау керек. Жақсы. Екі жақ. Жақсы, түсінікті. Біз Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау мекемесімен хабарласқан едік. Апамыздың зейнетақысына байланысты қандай жауап алдық? Сюжет көріп алайық. 1956 жылы туылған Тулиева Бақтылы орынбасар қызы біздің Алматы облысы Қарасай ауданында зейнетақы алушы болып тіркелген. Алушының атына жаңағы атқару парағы біздеге 12 маусым 2018 жылы Нұрсадықова деген жеке сот орындаушынан түскен болатын. 1 тамыз 2018 жылдан бастап атқару парағы бойынша зейнетақы төлемдерінен ұсталым жүргізіліп жатқан. 28 желтоқсан 2018 жылы жаңа жеке сот орындаушының қайта түскен хатына орай жаңа 1 ақпан 2019 жылдан бастап зейнетақы төлемінен ұсталым жүргізілу тоқтатылған. 1 ақпаннан бастап 2019 жылы ол кісі зейнетақысын толық мөлшерде алады. Айда толық аламын, е? Иә, көрдіңіз ба? Міне, қолыңызға осы айдан бастап зейнетақыңызды толық аласыз. Енді сізге банкке барып несие алудың керегі жоқ. Әй, жоқ. Құдай берекесін берсе, жетеді сол. Иә, болады, болады. Құдай шүкірмін, шүкірмін Аллаға, болады. Рахмет еліме, халқыма. Осындай қарекет деген бағдарламаны шығарған жандарға дендері сау болсын, бақытты болсын. Барлық уақытта ойлаған ойлары іске асып, армандары орындалып, тілектерін Құдай қабыл етсін, ниеттерін бәрін оң етсін.
Қайда жүрсе жүрген жерлерінде Алланың назарында бақыттың базарында болыңдар, айналайын, бақытты болыңдар. Енді бір нәрсе, әлі қатты қуануға сәл ертерек, зейнет ақыңызды аласыз қолыңызға. Бірақ анау қарызыңызды әлі өтініш жазып қойдым. Ары қарай тағы жұмыс жасау керек. Оған біздің заңгеріміз көмектесемін деді. Екі бірдей заңгер отыр. Қазір сізге барынша көмек қолын созады. Аха. Қаржылық сауаты бар адамдар ақшасын болашаққа салады. Яғни оны депозит дейміз. Ал оңай келген ол жағдай көріп несие алатындар ол қаржысын өткен шаққа салады. Яғни өткен күндердің қарызын төлейді. Қарызсыз келген қаражатта ғана берекет бар. Ал сол берекетке жету үшін дұрыс қарекет ету керек. Қарекет қылайық.